Жаста жылы аясында ұйымдастырылған тағы бір шара Арыс қаласына келген балаларға арналды. Облыстық жастар ісі басқармасымен жастар ресурстық орталығының ұйымдастыруымен шоғыла лагерінде қайындылық концерт өтті. 100 балаға мектепке қажет оқу құралдары таратылды. Бүгінгі күні шоғыла лагерінде арыстық 100 бала 24 күндік демалысын өткізіп жатыр. 6 мезгіл ыстық тамақ ішіп, түрлі үйірмелерге қатысып жүр. Балалар вокал, сурет салу, актерлік шеберліктен дәріс алып, музыкалық аспаптарды да меңгеруде. Спорттық шараларға да белсенді қатысуда. Олардың бір күнін қызықты өткізуді ойға алған ақтөбелік жастар ән айтып би билет, балмұздақ үлестірді. Ақтөбе жеріне келген арыстық балалардың да көңілі шат-шадыман. Мен күнім жақсы өтеді. Бұл лагерге келгеніме өте қуаныштымын. Алғашында мен бұл лагерді жатырқап жүрдім. Келе-келе маған лагер ұнап келе жатты. Күнім сәтті өтуде. Әрдайым ойнатады бізді, көңілімізді көтереді, көтереді. Бәрін қызықты болады, дискотека өте қызықты болады. Әр жаққа барады, күндіге концерт болады, күндіге кешке таман дискотека. Бұл жақта тамақтары да тәтті. Еще орман жаққа апарып, әр жаққа қыдыртады. Өте керемет бұл жақта. Бұл лагерге келгеніме қуаныштым.